Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Құдайға шүкір, бір жылымыз өтіпті осы жаттығу жасаймыз деп. 365 күн. Білесіздер, жақсы әдетті бойымызға саналы түрде сіңіру мақсатында 1000 күндік марафон жариялағанбыз. Соның 365 күн өтіпті. Бір жыл. Сол бір жылда қанша күн қаза қылды деп ойлайсыздар? Ораза 30 күн ұстаған азаматтар да қаза қылып жатады ғой. Сол бір жылда қанша күн істелмей қалды деп ойлайсыздар? 6 күн істелмеппін, есептеп шықтым. Осыдан бір жыл бұрын, мен тағы бір жыл марафонда 365 күнде. Ол кезде 25 күн қаза болған. Осы жолы қысқарып 6 күн болды. Енді қалған енді 2 жыл қалды, енді 1000 күнге дейін. Сол 2 жылды қаза қылдырмай, деніміз сау аман есен жаттығу жасауға жаратқан Алла жазсын. Бізбен бірге болыңыздар. Біз ары қарай жалғастырамыз. Мынандай әдемі спортивкамен сіздердің алдарыңызға шығып отырмын. Оны өзімнің кураторлық тобымда Бекнар деген мастер спортсмен студентім ағай сізге сыйлық деп Америкадан әкеп беріп отыр. Волком Travel'мен барып келді осы жақында. Бекнарға отдельно рахмет. Алла разы болсын. Біз ары қарай жаттығу жалғастырамыз. Сіздерге үлкен рахмет. Осы жалықпай көз жанарларыңызды, көңілдеріңізді, оттарыңызды, лайктарыңызды басып атқандарыңызға Алла разы болсын. Біз ары қарай жалғастырамыз. Кеттік.